Қазақстан мәдениетінің жаһандық кеңістіктегі бағдары, шығармашылық ортадағы өзекті мәселелер, ашық әңгіме, қызу пікірталас. Жәния Әубәкірованың бірқатар өнер, мәдениет және қоғам қайраткерлерімен жүргізген сұхбатын назарларыңызға ұсынамыз. Армысыздар қымбатты достар, бағдарламамыздың бүгінгі қонағы Бекнұр Қисықов. Бекнұр Қисықов очень интересная личность. Бекнұр Қисықов ерекше тұлға. Біздің бағдарламамызға қатысқалы отырған жазушылардың ең алғашқы өкілі. Бекнұр керемет жазушы. Кітап волонтеры, түрлі көрмелер мен сайыстар ұйымдастырып, Қазақстанның жас қаламгерлеріне барынша қолдау көрсетіп келеді. Меніңше, бүгінгі сұхбатымыз қызықты өтетін секілді. Я думаю, что нам очень интересно будет с ним поговорить. Сәлеметсізбе, Бекнұр. Сәлеметсізбе, Жәния Яхияқызы. Екеуміз өнердегі екі бөлек саланың өкілі болсақ та, өз басым музыкаға да, әдебиетке де ортақ заңдылықтардың барына сенімдімін. Бүгін осы жайында айтсақ, бірақ алдымен басқа тақырыптан бастайық. Мұхтар Әуезов, Әбдіжәміл Нұрпейісов, беректе Дулат Исабеков, Мұқағали Мақатаевтың шығармалары бәріміздің де жүрегімізге жақын. Бірақ уақыт сымырап өтіп жатыр. Әдебиеттің қазіргі жағдайы не болып жатыр, соны білгіміз келеді. Жас қаламгер ретінде қазір әдеби салада қандай үдерістер өтіп жатыр, соны айтып берсеңіз. Әрине, мәдениет саласына қатысты анық бірдеңе айтуға болмайды. Сондықтан шығармашылық адамдары кездескен сайын бұрын жақсы ет, қазіргіде емес деп жатамыз. Субъективті бағалаймыз, бірақ көнбеске амал жоқ. Әлем танымастай өзгеріп барады. Қазір кітап пен романды былай қойғанда, тіпті көлемді мәтіндерді ешкім оқымайды дейді. Демек, твиттің дәурені жүріп тұрғаны ғой. Осыған қатысты не ойлайсыз? Келісем, өкінішке қарай қазір клиптік ойлаумен қатар кітап оқуға қатысты да осындай құбылыс байқалады. Бүгінгі таңда аудио және видео ресурстар ерекше сұранысқа ие. Кітап оқу бұрын адамдар үшін ақпарат алудың басқа көздері болмаған кезде басымдыққа ие болатын. Алайда кітаптың дәуірі осымен бітті деуге де болмайды. Құбылыс ретінде ол бар. Ашығын айтсақ, тіпті 19-20 ғасырларда алатын болсақ, ол кезде де халықтың бәрі дерлік кітап оқыған жоқ. Оқырмандар қоғамның тек белгілі бір процентін ғана құрайтын. Солай ма? Солай, тек 10-20% ғана. Революцияға дейін әлем бойынша да, жалпы 20-шы ғасырда. Бәлкім қазір оқырмандардың үлесі азая түскен шығар, бірақ ақшытың Еуропаның нарығын зерттеп, адамдардың әлде кітап оқитынына көз жеткіздім. Кеше ғана әлемдегі кітапты ең көп оқитын елдердің тізімімен таныстым. Ол Ресей, Қытай, Үндістан, Жапония және Исландия екен. Демек әдебиетке сұраныс әлде бар. Бірақ кітаптың қазір көбіне электронды нұсқада ұсынылғаны бөлек әңгіме. Жастарымызда қазір кітап оқымайды деуге болмайды, оқығанда қалай. Бір қызығы, ғалымдар адамның ақпаратты кітаптан оқығанымен басқа жерден дайын ақпаратты алғанның арасында үлкен айырманың барын дәлелдеді. Мысалы, теледидар, радио бұл дайын ақпарат. Оны біреу аузыңа шайнап салған тамақ десек те болады. Егер теңеуді жалғастырар болсақ, онда ол ақпаратты адамға қажетті интеллектуалды дәрумендер, ауыздар мен көмірсулар жетіспейді. Ал адам ақпаратты кітаптан өзі оқыса, бұл қабылдаудың басқа деңгейі. Ақпаратты түйсігінен, ой сарасынан өткізіп, өңдеген кезде, нәтижесінде адамның эмоционалды интеллектісі, эмпатиясы дамиды. Жалпы тек кітап оқитын адамның ғана ақылы кемел болады деп санаймын. Себебі оқу барысында ол өз қиялында ерекше бір әлем құрып, кітаптармен, мәтінмен жұмыс істеп үйренеді. Ал бұл әрі-беріден соң герменевтиканың өзі емес пе? Бұл өте күрделі үдеріс. Академиктер, ғалымдар адамды тек қана ақпаратты қабылдау арқылы емес, кітап оқу арқылы ақылын дамыту жайында тұтас бір теорияны зерттеп қойған болатын. Қай нәрсеге де сырттан қараған адамға сын айту, мін тағу оңай. Ал сол ортаның ішінде жүріп, сол салаға жақын болсаң, қарапайым тұтынушылар елей қоймайтын көптеген ұсақ, маңызды дүниелердің барын байқайсың. Мысалы, көп оқитын, көп тыңдайтын, концертке жиі баратын адамдар, бірақ бұған қол жеткізу үшін әр қайсымыз өз саламызды насихаттап, ағартушылық жұмыспен айналысуымыз керек.
Бұл сізге де қатысты. Сіз әдеби клуб бағдарламасын жүргізесіз. Кітап фест көрмесін ұйымдастыруға атсалысып жүрсіз. Бұл әрине сіз үшін табиғи нәрсе. Өмір бәрімізді де өз саламызды насихаттап, әлемге танытып, дамытуға итермелейтін секілді. Меніңше шығармашылықпен өнердің табиғаты сондай. Біз тек шығармашылықпен ғана айналыспай, оны көрерменге, оқырманға жеткізуге тырысамыз. Жалпы қазір немен айналысасыз, және айналысатын жобаларыңыз біздің қоғамымызға қалай әсер етеді? Сол жайында айтып берсеңіз. Бұл өте қиын сұрақ. Неліктен қиын? Себебі бірнеше бөліктен тұрады. Жалпы адам әлеуметтік белсенді ретінде волонтер болуға қалай келеді? Негізі мұндай қажеттілік әрбір адамның бойында бар. Кітап оқу, оны насихаттау не үшін маңызды. Себебі біз болмасақ, мұны мен ешкім айналыспайды. Бұл біріншіден. Екіншіден, жаңа ғана өзіңіз атап өткен кітап фест көрмесі жайында айтар болсақ, бұл идея аяқ астынан пайда болған еді. Бірде мен үйдің кіреберісінен кітап тауып алдым. Бұл Мұхтар Әуезовтің Абай жолының екі томдығы болатын. Ұлы туындының шаң-шаң жерде жатқанын көріп, аң-таң болдым. Сонда кітаптың соншама құнсызданғаны деп ойладым. Кейінде қоқыстан классикалық әдебиеттің бума-бума болып жатқанын көрдім. Сонда ойладым, жоқ, бұл кітаптарда бұлай тастаған жарамас. Біреуге ол кітап керек емес болса, онда кітап фестке алып келсін. Ол жерде буккроссинг кітап алмасы жүреді. Біз бастама көтеріп, кейін оны қала тұрғындары іліп әкетті. Кітап фест өткен алғашқы жылы, шамамен 2010 жыл болар. 10,000 кітап таратты. Ойлап көріңізші, 10,000 адамдар келіп әкетіп жатты. Демек, олар үшін кітап оқу қызық болғаны. Тек аздап итермелеу керек. Жағдай жасау керек. Жаңа жағдай. Жағдай жасау қажет. Өкінішке қарай, 90 жылдары біз кітап оқу жүйесін жоғалтып алдық. Мысалы, мен Нью-Йорктың метросында болдым. Ондағы әрбір үшінші адам басын алмастан кітап оқып отыр. Яғни, мәдениеттің бөлшегі ретіндегі кітап, тұрмыстың бөлшегі ретіндегі кітап та бұл табиғи құбылыс. Жаңа кітап волонтерлер жайында айттық қой. Сіз өзіңіз де кітап волонтерлерінің бірі емессіз бе? Оқырман ауыл жобасына қатыстым. Бәріміз де бұл салаға үлес қосып жүреміз. Расында бұл маңызды дүние. Менің авторлық бағдарламам болған соң, біз әңгіме барысында айналып, музыка саласына тоқталатынымыз анық. Үлкен музыка әлемінде сізді қандай жанрлар толғандырады? Бәрінен де джазды, бірақ оның жұмсақтау нұсқасын ұнатамын. Біздің музыкалық топтардың арасынан 89 жылғы А-студия тобының шығармашылығын айт. Себебі сол жылы олар Джулияны Ақ өзен әнін жазған болатын. Ол 90 жылдар болатын. Түсініксіз болып кетті, өзгеріп кетті. Олар 80 жылдары композицияларында аздап синтепоп пен джаз ырғақтарын қосатын. Керемет еді. Кейін таза поп музыкаға ауысты. Попты өзім мүлде ұнатпаймын. Жалпы өзім классиканы ұнататын, түсінетін адамдарды ерекше құрметтеймін. Қазір интеллектінің бірнеше түрі бар дейді ғой. Музыкалық интеллект жайында айтар болсақ, онда ол міндетті түрде классиканың академиялық музыканың ықпалымен қалыптасады. Әрине. Мәселен, Моцарт мен үшін ауырлау. Бахтың кейбір туындылары ғана. Мүмкін оны түсіну үшін арнайы білім алуға жет шығар. Білім алу. Сазды ести білу, ұғына білу қабілеті болуы тиіс. Адам музыканы түсінуі керек. Қай сала болса да оны алдымен зерттеп тану қажет. Зерттеп тану керек. Оқу керек. Жалпы музыкалық білімнің адамға пайдасы көп.
Инаят хан айтпақшы, әрбір адам дене сауытына құйылған музыка іспеттес. Адамның денесіне кір деген кезде жан кірме қойыпты. Осындай міні көп денеге кір алмаймын депті. Сонда көктен музыка түсіпті. Музыка арқылы ғана... Жанның адам денесіне кіруі мүмкін болыпты. Себебі жанның өзде музыкаға ұқсайды. Біздер де жазушылар әрбір туындымызда. Сөздің әуен болып төгілген қалайсыздар. Инаят хан айтпақшы, әрбір адам дене сауытына құйылған музыка іспеттес. Алдымен дауыс пайда болған, ән болған, сөз кейін шыққан. Дауыс сөзден бұрын пайда болған. Мойындамасаңыз да, дегенмен бұл ақиқат. Мойындағым келмесе де солай. Сондықтан біз, мысалы, Ницшенің «Заратуштра осылай» деген атты керемет туындысын алатын болса, қаншалықты парадокс болып көрінгенмен, бұл кітаптың мәтіні музыка секілді. Ондағы сөздердің өзі кесек-кесек болып орналасқанына қараңыз. Тура 19-шы ғасырдың интеллектуалды рэп секілді. Немесе Фауст алайық. Мәселен, бұл шығармалардың қайсын алсақта, оларда музыка, әуен бар. Сондықтан, әрбір жазушы шығармасын жазған кезде, міндетті түрде ырғақ пен әуенді сезіну өтейіз. Онсыз шығармасы кемел шықпайды. Бекнур, айтыңызшы, сізге қараймын да еріксіз өзімен салыстырамын. Біздер, музыканттар, кейінгі 3-4 ғасырда жазылған классикалық туындылармен жұмыс істейміз. Әбден бүге шүгесіне дейін зерттеп меңгеріп алдық. Содан болар, қандай заманауи орындаушыны алсақ та, әсіресе пианистердің репертуары қашанда керемет. Соған қарап қазіргі композиторларды ойлаймын. Әрине жазушыларды да, музыканттарға қарағанда, сіздерге қиындау секілді, себебі әлемде жазылмаған тақырып жоқ шығар. Өзіңізді еріксіз классиктермен, әлем әдебиетінің туындыларымен салыстыратын шығарсыз. Және олар тұрғанда жаңа нәрсе жазуға батылдық керек секілді. Осы жайында айтсаңыз, роман жазамын деп шешкен адам қандай күйде болады? Білуімше, сіз заманауи жазушы ретінде үнемі жаңа формаларды іздеп, тіпті оларға өзіңізше ат қоясыз. Полилог. Библия-роман, экофантазия. Осы жайында айтып берсеңіз. Мысалы, өзі небәрі 7 нота бар делік. Бір қарағанда, одан енді тағы қандай музыка шығаруға болады деген ой келуі мүмкін. Дегенмен неше түрлі вариациялар бар. Тура шахматтағыдай. Сізде миллион түрлі жүріс нұсқасы бар. Мүмкін миллиардта бар болар. Нақты санын біз білмейміз. Ал әдебиетте одан да көп. Оның көп нәрсе жайында және әр түрлі қылып жазу мүмкіндігі бар. Өзім жазған романдарымды керемет деп айта алмаймын. Бірақ оларға бар жанымды салдым. Мәселен, ол деген шығармам «Полилог». Бұл санағымның трибюты әр түрлі буынмен жазылған. Басты кейіпкер үнемі онымен және басқа адамдармен қатар сұхбат құрып, нәтижесінде әңгіме, диалогтан «Полилог»қа бірнеше адамның әңгімесіне ауысады. «Полилог» деген осы екен ғой? Бұл сананың бөлініп тармақталуы, бұл романның әр тарауын әр түрлі жанрда жазуға тырыстым. Мен сені, теңіз, роман экофантазиям жайында айтар болсақ. Мәселе, бұлай, 20-шы ғасыр жанрларға аздап өзгерсеңізді. Жазушыға нақты бір әдеби жанрмен шектелу қиынға соқты. Заманауи әдебиетте ереже жоқ. Жанрлардың шекаралары шайылып кетеді. Сол себепті, мысалы, басты кейіпкердің Арал теңізінің жағасымен серуендеп келе жатып, кенеттен 9-шы ғасырдан бірақ шыққан елесету біз үшін қиын емес. Әлгі жерде Арал теңізінің жағасында көне мемлекет бар. Әрине романда махаббат, романтика, шытырман оқиғалар мен жергілікті шенеуніктердің қастандық жасауы, не керек, бәрі бар. Мен енді сіздің кезекті романыңызды асыға күтетін болдым. Басуға дайындап жатырсыз ғой. Ол жайлы айтып берсеңіз. Тал жайлау. Аты әдемі екен. Шынымды айтсам, бұл атауды аздап ұрладым. Аздап өзгерттіңіз ғой. Көк жайлау, тал жайлау. Белсенділеріміздің көк жайлауды сақтап қалу үшін күрескені маған ерекше әсер етті. Сөйтіп, бұл тақырыпқа еркін фантазия жазуыма түрткі болды. Тал жайлау дегеніміз
Сырдарияның жағасында орналасқан киелі мекен. Ол жерде жер бетіндегі барлық кітап сақталып, әр заманда өмір сүрген кітап сақшылар тұрады. Керемет. Яғни әлемде бірде бір кітап жоғалып кетпейді. Олардың бәрі осы жерде сақталады. Жойылып кеткен ұлы кітапханалар жайлы білеміз ғой. Мысалы, Александрия кітапханасы, Отырар кітапханасы. Бірақ бұл киелі мекенде кітаптың бәрі дін аман сақтаулы. Ал ежелгі заманның кітап сақшылары біздің заманымыздың кітапханашыларына қолдау көрсетеді. Ғажап. Сөйтіп, тойымсыз құрылысшылар қиратқысы келген Алматы кітапханасын аман алып қалуға көмегін береді. Бұл деген... Әрине, мұнда да махаббат тақырыбы қозғалады. Қызық екен. Айтыңызшы, жаңа бір ой келді. Біздің музыканттардың жарасы жеңілдеу. Себебі дыбыстарды ойнатамыз. Ал сіздер нақты сөздерді қолданасыздар. Әрине, айналаңыздағы ортаны елемеуіңіз мүмкін емес. Сыни көзқарасыңыз болса да, біреудің айтқан ескертуі жаныңызға батуы мүмкін ғой. Жалпы әдеби үдерістегі цензура жайлы не дейсіз? Шынымды айтсам, жас кезімде қатты... Ауыр қабылдайтын бедіңіз? Бұл сөздің өзін цензураның философиясынан бұрын өте ауыр қабылдайтынмын. Маған цензура дегенің шығармашылыққа қойылатын тосқауылдардың арасындағы ең сұмдығы болып көрінеді. Бірақ бұл тақырыпты зерттеп қарайтын болсақ, онда белгілі мөлшерде көркем цензура тым болмағанда, оның кейбір аспектілері қажет екеніне көз жеткіземіз. Бұл жерде мен қатаң цензураны айтып отырғаным жоқ. Қандай да кеңес беру, көркемдік жағынан өңдеу секілді нәрселерді айтамын. Себебі сөздің өзі кейде адамның жүрегіне ауыр тиетінін түсінуіміз қажет. Мысалы, кейбір сөздерден адам шаттықты сезінуі мүмкін. Енді бір сөзге қайғырып, сары уайымға салынуы да мүмкін. Сол сияқты. Сөз адамға қатты әсер етеді. Жалпы шығармашылықтың қай түрінде осындай құдіретке ие. Сондықтан өз шығармашылығың үшін жауапкершілікті сезіне білуің керек. Қазір менің цензураға көзқарасым дұрыс. Әрине, бастапқы ойлаған жобадан тым көп нәрсені алып тастауға да болмайды. Бірақ жазылған нәрсенің оқырманға зияны болмауын қадағалау қажет. Сол себепті цензура қолдамасам да, оның қажеттілігін түсінемін. Қазақстандық жазушылардың қазіргі жағдайы қалай? Жағдайы аса мәз емес. Бірақ бірден айта кетейін, әдебиетте бәрі оңай болады деп ешкім уәде бермейді. Қай мамандықта да солай. Шығармашылыққа қатысы бар мамандықта. Шығармашылықта. Сондықтан егерде адам жазушылықты енді бастап, бірден жақсы табыс тауып, атақты болып кетемін деп ойласа, онда амбицияларын азайтқаны жөн. Жазушылардың арасында тек шамалы бөлігі ғана табысқа бірден жетеді. Сонымен бірге біздің жазушылар кейде шетелде, атап айтсақ, Ресейде танымал болып жатады. Себебі Қазақстанда жақсы табыс таба алатын жазушылар әзірше жоқ. Өз мұндайларды көрген емеспін. Біздегі нарық шағын болғандықтан шығар. Данияр жайлы айтып отырсыз ғой. Данияр Сүгірәлинов, оның «Кірпіштер» атты кітабы жайлы. Бұл жобаның коммерциялық тұрғыдан қаншалықты табысты болғанын білмеймін, бірақ авторы танымал болды. Аджиджира Куман. Аджиджира Кумана, жақсы жазушы. Сіз қазір орысша жазатын жазушыларды айтып отырсыз ғой. Қазақша жазатындар ше? Қазақша жазатындар жайында не дей аламын? Смағұл Елубай, ол кісі енді классик болар. Дулат Исабеков те классик. Айтпақша, жақында ғана біз Әуезхан Қодар жайлы бағдарлама дайындадық. Әрине, Әуезхан Қодарды білемін. Әуезхан Қодар бірегей жазушы. Ол билингв болатын. Әдебиетте билингвтер сирек кездеседі. Ондайлар аз. Қазақ тілінде де орыс тілінде де жазды. Оның жазғандары заманауи проза. Ол кісінің «Порок невозврата» атты керемет роман бар. Бұл өте заманауи туынды. Постмодернизм рухына сай жазылған. Демек, классикаға мүлде жатпайды. Ол кісі философ па? Философ. Және бұл бағытты бірталай дамытқан болатын. Биыл біз тәуелсіздігіміздің 30 жылдығын атап өтеміз. Жалпы осы уақыт ішінде қандай өзгерістер болды? Жазушылар қоғамы, мәдени орта қазір қандай күйде? Саламызда қандай шектеу немесе керісінше қандай еркіндік бар? Себебі тәуелсіздік кезеңі біз үшін қалай болғанда да жасампаздық кезеңі болды. Шығармашылық үдерістің өзі, оның ішінде әдеби үдеріс қазір қалай жүріп жатыр? Әрине, жақсы да жаман да тұстар болады. Бірақ жалпы алғанда тәуелсіздігіміздің өзі мен үшін, еліміздің қай азаматы болсын, бәріміз үшін ерекше құндылық деп ойлаймын. Еліміздің тәуелсіздікке қол жеткізгеніне 30 жыл толуының өзі керемет қой.
Уаншымды сөзбен жеткізе алар емеспін. Бұл дәуірдің қандай болғаны маңызды емес. Себебі ауырда жеңілде кезеңдерді бастан кештік. Бірақ сонымен бірге бұл кезеңде елімізде дарынды жастардың көбейгені анық байқалады. Әрине олар үшін ел ішінде шығармашылықпен айналысуына қолайлы жағдай жасау қолымыздан келе бермейді. Бірақ басқа қырынан қарайтын болса, қазір әлемде жаһандану жүріп жатыр. Олар саяхаттауға мүмкіндігі болмаған біздерде емес, әлемді шарлап, ел көргісі, жер көргісі келеді. Жастарымыз үшін өмірде де, санасында да еш шекара жоқ. Есесіне Димашымыз бар. Оның жетістіктеріне қуанып, мақтанамыз. Оның дарынына бүкіл әлем таңғалып, тамсанады. Иманбек, шынымды айтсам, ол үшін өте қуаныштымын. Ол Грэмиді не үшін алды? Соны түсінбедім. Бірақ ол Грэми Бұл жастардың жаңа өнері, диджейинг деп аталады. Иманбек осы саладағы жетістігі үшін Қазақстанның алғашқы Грэммиін ұтып алды. Мен қатты қуандым. Бұл жақсы жаңалық. Жақсы белгі ме? Иә, 30 жылдықтың жақсы белгісі. Біз дұрыс жолда келе жатырмыз. Шығармашылық тұрғысынан басқа жағынан алсақ та жақсы келе жатырмыз. Қазақстан ешкімді ренжіткен емес. Ешкімді басып алған жоқ. Иә, Қазақстан әлемге тек жақсылық жасауға тырысты. Ал енді мәңгі айтып таусалмайтын тақырыпты осы әдемі нотада тоқтатып, әңгімемізді аяқтайық. Рахмет сізге. Рахмет. Әңгімені әсерлі, қызықты етіп айтады екенсіз. Рахмет.